Сәлем, қасымда. Сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Сұлтанбек. Негізі бізге тіркелмей жүрсіңдер. Е, маған тіркелсін ғой. Сұлтанбекке тіркелсің, маған тіркелмей. Бля, мен көрем просмотр. Бля, просмотр төрт, бес шеш. Ой, просмотрға айтарым жоқ шеш. Неге тіркелмейсіңдер? Тіркеліңдерші. Құдай үшін тіркелсеңдер болды маған. Сол керек. Маған бұйырсын. Хотя бы 1000 подписчик емес, хотя бы 20 подписчикке болсын жеткізіңдерші. 10 подписчик па, жеткізіңдерші. Е, маған 18, мә, 20 подписчикке жеткізіңдер. Сосын тиктокқа барыңдар да, Сұлтанбек 2000. Мен, бля, нервім бар ғой. Ешқайсысы тіркелмейсіңдер. Достар, достар, айтпақшы, мен YouTube, мә, TikTok канал аштым. Сосын Сұлтанбек 2013 деген. Мына Тойотаның, екі Тойотаның авасы тұрады. Соған тіркеліңіздер. 31 ма, 21 ма подписчик бар. Бұйырса, досыммен немесе ағаммен заброшкаға барамын. Сол TikTok аккаунтқа. Үш бала болып көшеге шығамыз, заброшка барып таяқ жейміз ғой. В общем, дух шақырамыз. Сендер 10 подписчик қылсаңдар, дух шақырамын, точно айтамын. До конца мен шықпайыншы. Алып қояйық та, кішкене бауырым. Ой, бля. Е, бет ұстау керек В қой. общем, Камераны. негізі сендер прямо көңілімді қалдырып отырсың. Осыдан мен ютуб каналдан кеткім келді. Достар, осы 18 подписчик, 31 подписчиктеріміз, мына Ансарды қолдап кетейікші. 20 подписчикқа жеткізейік. Мені 30 подписчикқа жеткізсіңдер. В общем, мен 20 не 30-ға жеткізіп тастасаңдар, сол менің арманым жоқ. Бұрын біз негізі Сұлтанбек екеуміз, не дейтін ютуб ашпай тұрып ойландық. Сен деген баға шығып. Отам жемеш боқтаған сол. В общем, сендер маған тіркелмесеңдерші, адам Міне. сол адам көңілін қалдырады екен сендерді. Ана қыз тігілеші. Барыңдар ана. Қайтшы, ана қай кет, ана қойыңдаршы, ана қойшы, алып кетші. Е, бар, бар. Достар, інілерім адам несін жеп жатқан. Мына мынау Нұриман деген інім, сәлем деп қой, сәлем де. Сәлем. Достар де. Достар. Ағамның подписчиктері де. Ағамның подписчик. Ол інім енді, кіші інім, кіші, кіші дегенде ортаншы інім, мынау үлкен інім. Сәлем деп қой. Сәлем бердік. Ей, сәлем берді ме? Сәлем, достар де. Сәлем, достар. Ағамның, ағама тіркеліңдер де. Басыңдар. Анауыңа тіркеліңдер. А, достар, тіркеліңдер енді. Достар, сол Сұлтанбек екеуміз отырық. Достар, Ең басында достар, біз, қараңыздар. біздің ютуб Достар, бастамай тұрған несін айтамын. Достар, достар, осыдан кеше бір видео түсірдік қой, мен ютуб каналға шығардым ғой, алтыншы видео. Сода барынша есіктің артында біреу тұрды. Конкретно айтайын, біреу тұрды. Достар, негізі бар ғой, мен қалжың айтатын болсам, монтаж ғой. Ой, ем. Не, шынымен де тұрған сияқты болды, монтаж ғой менікі. Білмеймін. Е, достар, негізі Сұлтанбек досыммен түсірдім деді. Ол маған жабылып кеткен бала ғой, бірақ кешірдім, дос болайық деді. Иә дедім, Сұлтанбекпен дос бола бер дедім. Мен інім боласың деді, давай деді. Сонымен қазір ол менің інім, Сұлтанбектің досы ғой. Оның қасында Алинұр, ол кешірім сұрап, әр қайсымызға, екеумізге қанша беріп кетіп еді Алинұр? 2000 теңге беріп кетті ғой. Иә, 2000 теңгеден беріп кетті. В общем, үйде қонақтар бар. Біз соны екеуміз ютуб бастамай тұрып, ең басында сонымен екеуміз ойладық тұрдық. Сосын мен Сұлтанбекке айттық, не, Сұлтанбекке айттым, не, ютуб канал ашпақ, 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 ашпау керек деп. Сосын давай, давай деп, ютуб каналға бірінші видео түсірдік. Ол қаралым жинады. Еще анау бар еді ғой, ауылға маньяк келді. Сен ауылға бірінші рет келдің де, қой сойған, долбоеб, екі қой сойып жіберген. Байқамай сой. Екі қой сойып жіберді ол. Енді видеода көресіңдер. И маньяк ауылға келді. Сен айта алма. Жоқ, жоқ. Әлі сен қорқып жүргеніңді. Жоқ, достар, ана маньяк ауылға келді деген емес, ана қойдың екі қой бар десе Майнкрафттағы сол ғой. Сосын маньяк ауылға келді деген бар, шеше. Прикол болды шеше, соның бәрі күлкім келіп отты қотақпыз. Жоғарыда. Е, сен ана достар, бұл бар ғой, кішкене андай өзінің жағдайын айтып кетті. Мен негізі видео түсірмей кеттім 6 ай, ана көзімде операция болдым, сол прикол болып кетті ана бар ғой. Ей, шынымен де операция. Оларға керек емес қой подписчиктерге. Негізі е, Сұлтанбек неге барып келді енді операцияға, көзі шүкір енді жақсы. Достар, в общем, маған тіркеліп кетіңдерші, құдай үшін. Егер тіркеліп 30 осы екеумізді 30 подписчикке әкелсеңдер, біз заброшканы дух шақырамыз. Ей. Немесе 1 миллион, болашақта 1 миллион, 2 миллион жинап жатсаңдар, заброшкада ана бисмиллах рахман рахим деп ана адамдар айтады ғой, сөйтіп атамыз 1 миллион қарау. Долбоеб, қуып кетпеген кісінің. В общем, сөйтіп бірінші алғаш рет не видео шығардық. Мен алғаш рет видео шығардым да, Сұлтанбек айттым: «Неге ютуб канал ашпайсың?» Анау мынау е, свет жақпай ақ қойшы, сөне, сөндіре берші, сөндіріп жақсы, сөндіріп отқан қызық болады ана ютуберлер сияқты. В общем, сосын иә деді. И алғаш рет ең бірінші шыққан, білесің ба, екеуміздің влогымызда футбол ойнадық, сол кайф болды. И жазда ол, е, ананы білесің ба, екеуміз Майнкрафт түсірдік, алғаш видеоларымыз қызық болды. Мен бір аккаунттан, ең алғашқы аккаунттан кеттім да, қазіргі аккаунт аштым. Просмотр шүкір жақсысыңдар, бірақ тіркелмейсіңдер, ол жағы маған көңілімді қалдырды, жаман қалдырды. В общем, а так пепси емеп отыр қасымызда. Жаңа 1000 теңгеге алып келіп едік, нахуй бітіп кете салды де. Достар, Бекер алып келдік. достар, короче, мен ойласа 2000 просмотрға жеткізсем де. Достар, негізі Сұлтанбек не видео түсірмей жүр, бірақ ол нормально видео түсіре алмай, түсіргенде көп түсіре алмайды енді, үйінде шаруасы бар и көзіне байланысты апатайларын көрсеткізбейді жиенге, сосын түсірмейді. Достар, в общем, мен маған тіркеліп 30 подписчикке жеткізіңдерші, сол маған қуаныш болады. Құдай тілеулерің берсін. Свет сөндіре салшы, көзім шағылысып кетті. Достар, мен бірінші тіркелдім ғой, бірақ екінші тіркелген адамның әке шешесі ауырмасын, байып кетсін, дамып кетсін өскенде, әумин. Сол екінші Көтіңді айырамын аңсардікі деген үшін. Ха, екінші адам там тіркелсе, сол тезірек резко тіркелсе, сол адамның ауырмасын, байысын. Көтіңді айырамын, ана жерге қой, ананы аш. Алып жүр. Анан жүрсем алып жүр ғой. Әкеші, анау түсіп қалған жоқ қой сағаттың несі, ана жаққа салып қойшы, ана жаққа. Не үрсем? Ей, оған емес, ана суырмаға салшы. Не үрсем? Ана суырмаға сал деймін. Ана суырмаға дейді саған. Беш, беш, ше. Е, берші. Тауыспа ше, сен құтты жейші отырмын, күріш жеуге береді. Е, отақ қалдыр нахуй. Ка, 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 ка. Солай мал боласың нахуй. Достар, ол қыдық шешең, солай тауыссаң мал боласың. Қотақ болсаң, әкелейін, мен ішіп қояйын, қызым әдемі. Достар, қызым әдемі болсын. Ей. Е, долбоеб. Е, Нұриман, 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 мына мусорға альхамдулилля, өлтірдік. Бич, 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 өйстіп тұра, өйстіп тұршы. Біз ғана кісіге. А, долбоеб. Бет. Долбоеб. Мына мусорлар тұршы. Ой, мен сен бүйтіп ғой, дауыл. Карта қайда? Е, қайта қайта тұрдым ғой, тақпа. А, шеше. Шашылып қалма. Жақсы күшті болсын деп ішін аузыңнан бірдеңе атып кетті. Атқанда шеше қотақ. Шарик шықты ғой аузыңнан. Осы, в общем, тіркеліңдер, лайк басыңдар, сонда күшті видеолар шығады. Күніне түсіріп беремін. Мен сол отырып, Сұлтанбек екеуміз жатайын деп, ұйықтайын деп, ұйықтап алдық. Карта қайда? Нұриман екеуміз ойнаймыз. Карта сендер не керек емес, картоп жеп боласыңдар. Азартқа кіріп кетесіңдер. Мен сияқты ма? Біз ойнайын деп. Балдар. Е, сен қалай азартқа кіріп жүрсің ба, не? Қатақ жемесең, свар, свар, нахуй, свар деп қой. Азарт ойнама. Аз үй ғой шын. Харам ол, ана картаны ойнама, харам. Дұрыс, харам. Сен исламсың ба? Ислам дініңмен жүр. Бірсі келмейді. Азартный Маған карталарға кірме. көттің қыссыңдаршы, ең еркесі болған. Таяқтың менің айтқаным дұрыс қой. Анадай өскенде. Я білем, мен өтірік кісіге салмай қасыма жат нахуй. В общем, сен сөндірші. Ей, қойшы, қорқытпа, сөндір. Достар, не, Сұлтанбек қорқа ма бөле? Сөндірші енді. Снова стали ночь. Это Қорқақ. Давай, достар, достар, ана Сұлтанбек қорқақ, комментарий жазасыңдар ғой, қорқақ деп. Қасымда отыра алмайды нахуй, қорыққан. Міне, отырдың ғой. Сыйтста. Общем, достар, прикинь, маған біреу жазып отыр. Үш бір номер жазды екен, және бір екі дейді. Қаш, және тағы бір екі дейді. А, Нурик қой, заебала. Е, прикол сама. Достар, давайте сен.